тақырыптан сабақтайық. Біздің елде инвесторға қандай жағдай жасалады, нендей мүмкіндік беріледі? Мұны қазір ұлттық экономика министрлігі салық және кеден департаментінің бас сарапшысы Жазира Мыңбаевамен талқылаймыз. Жазира Қымзабекқызы, қайырлы күн. Саламатсыздар ма? Алғашқы сауал, жаңа салық кодексінде инвесторларға қандай жеңілдіктер қарастырылған? Я өздеріңізге мәлім, инвестицияны ынталандырудың маңызды бір құралы ол тұрақты және түсінікті салық салу. Өз кезегінде инвестиция бұл экономикалық дамудың бір құралы ретінде қаралады. Және де бұл инновациялық дамудың барысын жағдай жасаумен қатар макроэкономикалық көрсеткіштердің оң нәтижесіне де қол жеткізу қатар жүреді. Сондықтан да үкімет алдында инвестициялық ынталандыруды сақтай отырып, осы макроэкономикалық көрсеткіштерге қол жеткізу болып табылады. Осы тапсырмаларды жаңа салық кодексін жобасын әзірлеу кезінде, осы тапсырмаларды өзара байланыстыру арқылы орындау жоспарлануда. Жаңа салық кодексі жобасы кезінде біз көптеген талқылаулар жүріп атыр, өздеріңіз білесіздер. Ол талқылауларға мүдделі мемлекеттік органдар және де бизнес өкілдері, сарапшылар өз үлестерін қосып атыр. Және де осы жаңа салық кодекс шеңберінде инвестицияны ынталандыруға және бизнесті дамытуға көп шаралар қарастырылып жатыр және талқыланып жатыр. Жаңа салық кодекс жобасында бірінші осы ынталандыру және ынталандыратын және тиімді салық жеңілдіктері сақталып қалу ұсынылып отыр. Мәселен, қосылған құн салығын төлеуде мысалға импорттық тауарларда қосылған құн салығын есепке жатқызу арқылы төлейді. Яғни бұл қосылған құн салығын босатуға ұқсас. Осы норма 2025 жылға дейін болған. Осы жаңа салық кодекс жобасы шеңберінде осы норманың мерзімін ұзарту ұсынылып отыр. Сонымен қатар өндіруші өнеркәсіп жаңа жобаларына 3 жыл көлемінде бірқатар салықтардан босату қарастырылып жатыр. Сонымен қатар сіздер білесіздер, Қазақстанда салық жүктемесі төмен, салық мөлшерлемелер төмен болып есептелінеді әлемдік деңгейде қарағанда. Бұл мәселенің біз көршілеріміз арқылы үлгері екенімізді айта кету керек. Мәселе оңтүстік көршілерімізде арнайы экономикалық аймақтарда салық жеңілдіктері 10 жылға дейін берілсе, біздің Қазақстанда 25 жылға дейін беріледі. Және инвестициялық келісімшарттарға көрсетілетін жеңілдіктер, оларда президенттің деңгейінде қол қойылатын болса, біздің Қазақстанда бұл инвестициялық келісімшарттарға инвестициялық жөнінде комитет деңгейінде және де ірі жобаларға үкімет деңгейінде қол қойылады. Осы шаралардың бәрі біздің инвестицияны ынталандыруға бағытталған деп айта аламыз. Осы ретте туындайтын сұрақ, президент сұхбатында бір жағынан инвесторларға қолайлы жағдай жасау керек, екінші жағынан бюджет кірісінің азайып кетпеуіне мән берген жөн деді. Бұл жаңа салық кодексінде қалай көрініс табады? Я біріншіден біз осы жаңа салық кодексінің жобасын әзірлеу кезде көптеген талқылаулар жүргізіліп жатқан жаңа айтып кеттім ғой. Осы кезде жаңа салық кодексін жазу кезінде негізгі тәсілдер айқындалды. Бірінші тәсіл бұл бізде бизнестің салық салу базасын кеңейтуді ынталандыру. Яғни мынау салықтық жеңілдіктің мультипликативті әсерін алу. Яғни егер де салық төлеуші өзін жеңілдетілген салық режимде қолданатын болса, олар жаңа жұмыс орнын ашуға және де инвестиция құюға, сонымен қатар жергілікті отандық өнімді қамтамасыз етуге мүдделісіне ынталандырады. Екінші, бұл өте экономикамыздағы табысты салаларға салық жүктемесін арттыру. Бұл салық жүктемесін әділ бөлуге бағытталған. Және үшіншісі, бұл халықаралық салық салуды сәйкестендіру. Мына кірістерді, бейрезиденттерге салынатын салық салуды халықаралық салық салуға
сәкестендіру болып табылады. Сонымен қатар ел мемлекет басшысы өзін жолдауында да соңғы сөздерінде де экономиканың салаларына байланысты салық мөлшерлемесін саралау мәселесін пысықтау тапсырылды. Бұндай осы бақытта сонымен қатар соңғы жылдауында мемлекет басшысы банк секторында таза табыс көлемі өткен жылы 1,5 триллионға дейін жеткенін атап көрсетті. Осы тапсырмаларды орындау барысында жаңа салық кодексі шеңберінде банк секторына корпоративті табыс салығын 25%-ға көтеру ұсынылып отыр. Сонымен қатар, өздеріңіз білесіздер, жыл сайын бізде салықтық әкімшілік өндіру, кедендік әкімшілендіруді жақсартып келе жатырмыз. Осы әкімшілендіруді жақсарту барысында бюджетке қосымша кірістер бар. Мысалға, былтырғы жылы 700 миллиард теңге қосымша түсті. Сондықтан да алдында айтылып кеткен салық жеңілдіктері мен осы қосымша түсімдер президент айтқан инвестицияны ынталандыру арқылы ынталандыруды сақтай отырып, бюджеттің кірісінде тепе-теңдігін сақтай ала деген шаралар қолданылып жатыр. Жазира Ақымзабекқызы, соңғы бір сұрағым, қысқа нұсқа айтып кетсеңіз, салық кодексінде тағы қандай өзгерістер қарастырылған? Жаңа салық кодексінің жобасы шеңберінде, мысалға, қымбат мүліктерге, жылына 40 миллион жалақыға, сонымен қатар мынау экономиканың табысты салаларына салық жүктемесін арттыру көзделген. Сонымен қатар салық есептілігін 30%-ға қысқарту көзделген, яғни есептер мен және декларациялар алып тасталынатын болады. Және де берешегі бар салық төлеушілердің тәртіптерін қайта қарастыру көзделіп жатыр. Мәселен, әлеуметтік төлемдер бойынша 6 айлық есептік көрсеткішке дейін берешегі болса, онда шоттарын бұғаттамау қарастырылған. Сонымен қатар, жеңілдіктерге мониторинг жасау, инвентаризация жасау, және оларды жеңілдіктер беру кезде, оларға және беру кезде тәртіптерді қайта қарастыру пысықталып жатыр. Жазира Қымзабекқызы, көптен көп рахмет. Еске сала кетейін, біздің студиямызға келіп, тұшымды ой-пікірін білдірген ұлттық экономика министрінің бас сарапшысы Жазира Мыңбаева болатын. Көп рахмет, біз жалғастырамыз. Рахмет.